Бауыржан Момышұлы атындағы Жеңіс саябағының кіреберісіне мәрмәрден сәні мен салтанаты жарасқан екі арнайы қақпа орналасқан. Елдік мемориалдық кешені осы қақпадан басталады. Онда күзет сақшыларының мүсіні қойылған. Мұнда сонымен қатар кіреберісте 1941-45 деген жазу көзге оттай басылады. Бұл сонау сұрапыл жылдардың шежіресі және уақыт өлшемі. Саябақтағы жауынгерлердің басты рухани тірегі Бауыржан Момышұлы ескерткіші осында қойылған. Ол саябақтың қақ ортасынан орын алады. Ескерткішін қос қанатында екі бөліктен тұратын Батырлар аллеясы қапталдаса орналасқан. Батырлар аллеясында Кеңес одағының батырлары мен даңқ орден иегерлерінің есімдері жазылған. Отты жылдардың шежіресінің басты көрінісі мәңгілік алау кешенінің қақ ортасынан орын алады. Кешенді аралаған сайын оның сәулеттік композициясы шарықтай береді. Монументтің қабырғалары ортасына Кеңес батырларының есімдері қашау жазылған. Даңқ аллеясына майдан даласын аттанған майдангерлердің есімі мұнда қашалып жазылды. Мәрмәр қабырғаларда орнатылған. Сонау сұрапыл жылдардағы жауынгерлердің есімі тұр. Сонымен қатар мұнда әр сәулеттік ескерткіш асқан шеберлікпен, хәм ыждахаттылықпен, дәлдікпен жоспарланған, бірін-бірі толықтыра тұратын үйлесім тапқан. Мұндағы жауынгерлердің есімдерінің саны 6 колоннаға бөлінген және 105 мыңнан аса азаматтың аты жөні жазылған. Мұндағы азаматтардың есімі мәрмәр тасқа қашалып, оларға ұрпақтары тағзым ете алады. Сонымен қатар аймақта күзет сақшылары орналасқан. Увыхода в парк Победы имени Бауыржан Момышұлы есть два мраморных ворот. Мемориальный комплекс «Подвиг» начинается с этих ворот. У главных ворот комплекса из мраморного травертина высотой 8 и длиной 13 метров. Высотой 8 и длиной 13 метров установлены статуи воинов. Памятник Бауыржан Момышұлы, который долгие годы стоял возле областного драматического театра, перенесен и установлен на каменном постаменте в центре мемориального комплекса «Подвиг». Перед памятником теперь располагается и вечный огонь. The Victory Park named after Бауыржан Момышұлы has two marble gateways. The memorial complex just at the entrance to the park. The marble travertine is 8 meters high and 13 meters long. There are two statues of warriors. The monument to Бауыржан Момышұлы, which stood for many years. Our drama theater, now it moved to this park. And in